Саламатсыздар ма, құрметті конференция қатысушылары, ұйымдастырушылар, жаңа университеттің профессорлық оқушылық құрамы. Менің тақырыбым, жаңа айтып кеткендей, сеялка зернофуражная для раздельного усиления минеральных удобрений, яғни минерал тыңайтқыштарды тұқымнан бөлек енгізуге арналған сепкіш машина. Яғни қалай, басты мәселе бізде жаңағы себу кезінде тыңайтқыштың бастапқы дозасы, стартовый дозасын енгізгенде ол тұқыммен бірге бір горизонтта қалып қойды, яғни бір тереңдікте. Ал жаңағы тұқым тамыр жайған кезде ол төмен, тамырлар төмен түседі де тыңайтқыш сол үстінде бұрынғы жерде қалып қойды. Негізінен ол біздің солтүстік райондарда бізде топырақ құрғақ болғандықтан жаңағы жаңбырлар сирек, иә, ол жаңағы ылғалдың әсерін еріп төмен түсе алмайды, яғни ол толық пайдаланылмағандықтан оны терең енгізу керек болды. Нақты біздің есептеуіміз бойынша 2-3 сантиметр. Яғни бізде сіңіргіштің, яғни жұмыс органының конструкциясы алынды жаңа, өзгертілген жалпы сепкіш машина базалық қалды СЗС-ті 2.0 деген. Біздің өзіміздің жаңағы бұрыннан келе жатқан сепкіш машина, біз жұмыс органын жаңарттық, өзгерттік. Келесі. Мына суретте келтірілген конструкция біз ұсынған. Қарап тұрғандайымыздай, мына жерде жаңа сіңіргіш культиваторная лапа, иә, СЗС-ті 2.1-дікі. Одан кейін жаңағы мынау бізде бұрын осы немен тұқым каналымен бізде тыңайтқышта тұқымда бірге себілетін, бірге. Қазір бұл каналмен бізде бірінші тыңайтқыш себеміз тереңірек. Одан кейін бізде бізде пластина қойдық арнайы, бұл экспоненталық қисық ретінде жасалған. Яғни бұл қалай жұмыс істейді? Жаңағы сепкіш машина жүру кезінде бірінші топырақты жаңағы лапа кесіп астына тыңайтқыштарды себеді. Содан кейін жаңағы мынау пластина экспоненталық қисық ол топырақты бүкіл тереңдік бойымен түгел жаппай ұстап тұрады да жаңағы тұқым себілгеннен кейін қисық бойымен жаңағы естественно осыпление дейді ғой, сол бойынша өзі бетінен жабылады. Жаңағы келесі слайд. Біз экспериментальный сашинттер жасадық, зертханада өзімізде жасалынды зерттеулер, сынақтар. Бірақ жаңағы алқаптық сынақтар жасалынбады, өйткені бізде жаңағы ауа райылық жағдайлар жағынан болмай қалды. Жалпы сіңіргіштері жұмыс жасайды, яғни біріншісінде сіңіргіштің өзі, екіншісінде сепкіште қалай орнатылады. Яғни бізде бірінші тыңайтқыш өткізгіш, екінші тұқым өткізгіш жасалған. Яғни бұны әлі зерттеулер жасалынады, ары қарай алқаптық зерттеулер тереңірек жасалатын болады. Жалпы конструкциясы осы. Келесі. Следующий. Осы жаңа біз ұсынып тұрған сепкішті пайдалану арқылы жаңағы тұқымның өнімділігін себілген 3-4 гектар центріне арттыруға болады деп есептейміз. Осымен аяқталды.